Шымкенттің шетіндегі елді мекендердегі инфрақұрылым басты назарда. Қала әкімі салынып жатқан жолдардың құрылысымен танысты. Құрылысқа қажетті жұмысшыларды жергілікті азаматтардан тартуды мердігерлерге тапсырды. Шаһар басшысының келгенін пайдаланып, тұрғындар да базынасын айталды. Былтыр 10-15 мыңнан жинап, ана сайтын толтырғанбыз, сол кезде айтқан бізге, мемлекет толтырып бермейді деп. Өз күшімізбен толтырдық соны. Хотя мен тас төсеп берсінші. Үйге кіріп шығу қиын. Сол араластырып тұрады. Сосын екіншісі, мынау мектепке баратын жолда тағы бір сай бар, обрыв бар. Оны жауап бере ала ма? Құжат керек, оны бюджетке қарап, кейін тексеру керек. Мыналардың бәріне жылдың аяғында істеп, ақша қойып жасадық та, енді болып жатыр. Бұның бәрін болашақта 2-3 жылда бәрін асфальт қыламыз. Сәл-сәл шыдам керек, сәл-сәл бізге де уақыт керек. Елдің өзінде қараңыз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 көше жасалады. Әкім карантинді пайдаланып, мердігерлерге жолдың құрылысын жобалық сметалық құжатта көрсетілген мерзімде аяқтауды тапсырды. Ең бастысы сапа, жұмысы сыр берген мердігерге шара көріледі. Әр көшелер, қалынатқан көпірлер, ертен видеомен баған көрсетесіздер, мен келем, қарайым, бұл бәрін қарап ертен бір жерлер дұрыс болмаса өкпілімі керек. Сапа бірінші орында аға. Біз қазір енді бәрі сапалы жұмыс жасау керек. Бәрі соған қарау керек. Биыл Шымқаладағы орамішілік жолдардың 70-ке жуығы күрделі жөндеуден өтеді. 206 көшеге орта жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жалпы ұзындығы 18 шақырымнан асатын 11 көшеге тас төселеді. Шынар Оразова, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.